1991 жылдың 29 тамызында елбасы 40 жыл бойы қазаққа қасірет төндірген Семей полигонын жабу туралы жарлыққа қол қойды. Биыл тарихи шешімнің қабылданғанына 27 жыл. Президент өзінің әлем 21 ғасыр манифестінде дүниежүзілік қоғамды жаһандық проблемалар мен қауіп-қатерлерді шешуде күш біріктіруге шақырады. Қалалық әкімдікте өткен «Таза экология, қарусыз ғасыр» атты дөңгелек үстелде еліміздің бейбітшілік пен тұрақтылыққа ұмтылып, ядырлық қарусыз әлем құрудағы белсенді бастамасы талданды. Ажал отын шашқан Семей сынақ алаңында 17 мыңдай батыс қазақстандық әскери борышын өтеген. Бүгінде солардың көзі тірісі 1300 адам. Жиында Семей полигонына зардап шеккендердің әлеуметтік тұрмыстық жағдайына қатысты түрлі мәселелер талқыланды. Сондай-ақ Зашаған кентінде бейбітшілік алаңын салу туралы ұсыныс айтылды. Ардагерлерге құрмет көрсетіліп, ядырлық жарылыстар зардабын тартқан тұрғындарға медициналық көмек көрсеткен мамандар алғыс хаттармен марапатталды. 426 сынақ өткізді Семей полигонында. Сол сынақтың күштілігі на Хиросимаға тасталған бомбадан 2028 күшті екен. Таңдамадық, онда барамыз деп. Мен 86-та Тәжікстанда Қарақұм деген жерде завод жерін астына кетіп қалып, сол заводтағы 400 адам бір сымен түгіл түнде біз соларды құтқаруға қатыстым еш уақытында. Қару бар мемлекеттер өздерін күштіміз деп санайды. Жаңа ағамыз бауырымыз айтып жатыр, күштілік онда емес, күштілік соны жауап адамдарға зиян тигізбейтін деп